Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Әнуірбек Жәлел және сурдаудармашы Самалжан Темір. Елбасы әз наурызда Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёевпен кездесті. Тараптар екел арасындағы қарым-қатынастардың ахуалын жоғары бағалап, оны әрі қарай дамытудың перспективаларын талқылады. Мемлекет басшысы сауда-экономикалық, мәдени-гуманитарлық және басқа да салалардағы екіжақты ынтымақтастықтың қарқынды дамып келе жатқанына тоқталды. Сондай-ақ өзара сауда айналымының ұлғайғаны, екі елдің бизнес қауымдастығы өкілдері арасында байланыстардың ілгерілеп келе жатқаны айтылды. Самарқанд қаласына жұмыс сапары барысында Нұрсұлтан Назарбаев Шавкат Мирзиёевпен бірге Хазірет Қызыр мемориалды кешеніне барып, Өзбекстан Республикасының тұңғыш президенті Ислам Каримовтің рухына тағзым етті. Сондай-ақ екі мемлекет халқына ортақ наурыз мейрамында Шавкат Мирзиёевпен бірге Самарқанд қаласының бірқатар мәдени тарихи орындарын аралады. Бүгін барлық біздің өңір үшін ұлы мейрам наурыз күні осыны пайдалана отырып бүкіл өзбек халқын шын жүректен наурыз мерекесімен құттықтаймын. Біз жақында кездесу өткіздік. Орта Азияның барлық басшылары бір-бірімізбен бірге боламыз деп, сауда-саттықты, мәдениетті барлығын біріктіріп, бірге өмір сүреміз деп айттық. Сондықтан Алла бізді қолдасын. Қазақ пен өзбек халқының тарихы, тілі, діні барлығы бір неше заманнан, ғасырлардан бері қарай келе жатыр. Соны ата-бабамыздың айтқандарын біз сақтауымыз керек, бірде болуымыз керек, аман-сау болыңыздар. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Петропавл қаласында ұлыстың ұлы күнінде қазақтың салт дәстүрлері кеңінен дәріптелді. Баланы беске бөлеу, тұсау кесу, бет ашар, сырға салу рәсімдері көрсетіліп, ұлттық құндылықтар паш етілді. Басталаңда қош келдің мерейлі наурыз концерті ұйымдастырылып, өнер ұжымдары ән мен жырдан шашу шашты. Сонымен бірге аспазшылар ашық аспан астында ас әзірлеп, дастархан жайды. Мерекелік шараның шырайын ұлттық ойындар ашып, қыз жігіттер сынға түсті. Дүйім ел ақшаңқан үйлердің құтты қонағы болып, бір серпіліп қалды. Бала тәрбиесіне арналған бұл кигіз үй. Онда бесікке салу рәсімін көрсетеміз, тұсау кесу және баласына қырқынан шығару рәсімдерін көрсетеміз. Және де біз жастарға осы ұмытылып бар жатқан дәстүрлерді насихаттаймыз. Ал Атырауда наурыз мерекесі қарсаңында ұлттық салт дәстүрімізді дәріптейтін бірнеше сайыс ұйымдастырылды. Мұнайлы өлкеде орталық алаңдар мен халық көп шоғырланатын саябақтарда жалпы саны 60-тан астам киіз үй тігілді. Кеше онда арнайы сайыс өтсе, бүгін сахналық көріністер қойылды. Ал ертең ұлттық тағам әзірлеушілер арасында байқау ұйымдастырылмақ. Әр аталым бойынша бас жүлде 300 мың теңге, екінші орын 200, ал үшінші орын иегерлеріне 100 мың теңгеден жүлде бар. Ертең түстен кейін осы наурыз мерекесінің бір күндік бағдарламасының ішінде осы үш күн бойы ұйымдастырылған жаңа айтып өткеніміздей киіз үй құрушылардың арасындағы сайыстың, ұлттық көріністі қоюшылардың арасындағы сайыстың және наурыз көжені дайындаушылардың арасындағы сайыстың қорытындысы бойынша қаржылай және бағалы заттай сыйлықтармен жеңімпаздарды марапаттаймыз. Қызылордалықтар болса, тағы да сағат тілін ауыстыру мәселесін көтерді. Облыстық қоғамдық кеңестің мүшесі Булат Нұрқожаев бірер күн бұрын мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасына осы мәселеге қатысты сауал жолдаған. Бұған дейін сағат тілімен уақыт белдеуінің сәйкес келмейтіндігі парламент қабырғасында да бірнеше рет қозғалғаны мәлім. Әзірге сырбойлықтардың өтінішін жауапты сала мамандары зерттеп зерделеуде. Дегенмен Булат Нұрқожаев уақыт белдеуінен ауытқудың тұрғындар денсаулығына теріс әсері аз емес екенін алға тартуда. Облыстық прокуратурада оны қостап отыр. Қазір біздің өмір сүріп жатқан уақытымыз 2 сағат 38 минут өзіміздің астрономиялық уақытымыздан озық. Қытайдың Тибет аумағының Хейм деген қаласының уақытымен өмір сүріп жатыр. Осы тұрғыда да көріп тұрсыздар, біздегі нақты талтүс күннің көкжиектен неден ең жоғары нүктесінде тұратын мезгілі 11:30 мен 12:30-ға сәйкес болуымен адамдардың өмір сүруі, денсаулық сақталуына, еңбекке қабілеттілік, қартаюды тежеу талаптарына, өмір сүру ұзақтығын арттыру талаптарына сай болады. Жахан жаңалықтарымен жалғастырамыз. Австралияның Квинсленд штатында тікұшақ құлап, екі саяхатшы қаза тапты. Ұшқышпен бірге тағы екі жолаушы жарақат алды. Қазір жапа шеккендердің барлығы ауруханаға жеткізілген. Әзірге әуе көлігінің апатқа ұшырауына не себеп болғаны белгісіз. Оқиғаға қатысты тергеу басталды. Онымен өңірдің көліктегі қауіпсіздік бюросы да айналысып жатыр. Нигерияда бір ай бұрын Боко Харам лаңкестері ұрлап әкеткен 110 оқушы қыздың 101-і босатылды. Куәгерлердің айтуынша содырлар Дапчи ауылына қас қарайған шақта 9 көлікпен келіп әкеп тастаған. Содан кейін олардың ата-аналарына балаларын аяғандықтан қайтарғанын және мұнан әрі мектепке жібермеуге кеңес берген. Бірақ 110 шәкірт қыздың 5-і опат болған. Тағы біреуін лаңкестер ислам дінін қабылдамағаны үшін еркіндікке жіберуден бас тартқан. Қалғандарының халі белгісіз. Ал жергілікті биліктің мәлімдеуінше содырлар ешқандай ақы талап етпеген. Айта кетейік, Боко Харам содырлары бұл оқушы қыздарды ақпанның 19 күні осы елдің Йобе штатының Дапчи ауылындағы мектептен ұрлап әкеткен болатын. Олар бізді түн ішінде келіп орлаба кеткен соң алдымен талдарда тасалап ұзақ жүрдік. Содан соң өзенге жетіп қайыққа отырғызды да белгісі жаққа алып кетті. Бірақ бізге еш оғашқылық көрсеткен жоқ. Арамыздағы 5 қыз содырлардың қолынан емес, қатты күйзелістен қаза болды. Африка одағы елдері осы құрлықта еркін сауда аймағын құру туралы келісімге қол қойды. Мұндай шешім Руанда астанасы Кигалиде өткен ұйымның кезектен тыс 10-шы саммитінде қабылданды. Құжатқа 44 мемлекеттің өкілдері қол қойды. Енді келісім шартты ұйымға мүше елдердің парламенттері бекіткен соң күшіне енеді. Құжатқа сәйкес мүше елдер сауда-саттық жүйесіндегі барлық кедергілерді алып тастап, ортақ валюта енгізуді көздеп отыр. Тараптар сондай-ақ азаматтардың одақ аумағында еркін жүріп тұруы туралы қосымша хаттама қабылдады. Экономикалық интеграция біздің панафрикалық арманымызбен қатар құрлықтың экономикалық дамуына қызмет ететін болады. Бұл Африка халқы, әсіресе құрлықтың өсіп өркендеуін қалаған іскер адамдар мен жастар үшін аса қажетті уақытта қолға алынып отыр. Мамандардың айтуынша африкалық еркін сауда аймағы әлемдегі ең ірі орталыққа айналуы мүмкін. Оның құрамына 1 миллиард 200 миллион халқы бар 54 мемлекет енуі ықтимал. Ал жалпы ішкі өнімі 2,5 триллион ақш долларын құрауы тиіс. АқШ федералдық резервтік жүйесінің ашық нарықтар бойынша комитеті пайыздық мөлшерлемені тағы 0,25%-ға көтерді. Енді оның көлемі 1,50-1,75% болды. Бұл комитеттің мөлшерлемені биылдыққа алғаш рет көтеруі. Құзырлы мекеменің мәлімдеуінше оған еңбек нарығының нығайып, экономиканың қалыпты дамуы негіз болған. Сондай-ақ алдағы уақытта инфляция деңгейі артуы мүмкін. Ал федералдық резервтік жүйенің жаңа басшысы Джером Пауэлл пайыздық мөлшерлеменің көлемін биыл 2,1%-ға дейін көтеру көзделгенін жеткізді. Оның айтуынша осы жылы елдің ішкі жалпы өнімі 2,7%-ға өсуі тиіс. Бұл өткен жылғы болжамға қарағанда 0,2%-ға артық. Айта кетейік, АқШтың федералдық резервтік жүйесі 2015 жылдың желтоқсан айынан бері пайыздық мөлшерлемені осымен 6-шы мәрте көтеріп отыр. Әлемдегі мұнай бағасы өткен күнгі 3%-лық өсімнен кейін бүгін қалыпты деңгейіне қайта оралды. Қара алтын бағамының артуына АқШтағы мұнай қоры туралы мәліметпен федералдық резервтік жүйенің пайыздық мөлшерлемені өсіру әсер еткен. Сонымен қатар ОПЕКке мүше елдердің өз міндеттемелерін артығымен орындауының да ықпалы бар. Ал бүгінгі таңғы сауда кезінде Brent маркалы мұнай бағасы 0,1%-ға артып, барреліне 69 доллар 48 цент тұрады. WTI мұнай бағамы 0,9%-ға артып, 65 доллар 23 центке жетті. Биыл Қазақстан, Молдова мемлекеттерінің бизнес форумы ұйымдастырылады. Ашық алаңда екі елдің кәсіпкерлік мүмкіндіктері жан-жақты талқыланады деп күтілуде. Себебі арада басшысы сауда айналымына қатысты келісім бар. Еуразиялық экономикалық одақтың еркін экономикалық аймағы отандық тауарларды осы ел арқылы Еуропаға тасымалдауға жол ашқан. Ал алдағы форум осы іскерлік қарым-қатынасты одан әрі жандандырмақ. Бағдат Қайдарұлы Цирдя, Молдова парламентінің депутаты, ұлттық азақ азамат Қазақстан мен Молдова қарым-қатынасын арттыруға мүдделі. Оның айтуынша қазір екі елде импорт пен экспорттық мүмкіндігін пайдалана алмай отыр. Молдова Еуразиялық экономикалық одақ елдеріне ұсынатын тауарға кенде емес. Бірақ бұл ел үшін Қазақстан тек қана аймақтағы көшбасшы ел деп түсінбеу керек. Ол үнемі экономикалық өсім мен үлгі боларлық алып мемлекет. Молдова есть огромная. Молдованың еуразиялық экономикалық одақ елдермен байланысын арттыратын әлеуеті зор. Биыл еуразиялық экономикалық комиссиямен меморандум туралы келіссөз жүргіздік. Біз әзірге бақылаушы мәртебесін ғана алып отырмыз. Молдова еуразиялық экономикалық одақ елдерімен, соның ішінде Қазақстанмен достық әрі сауда қарым-қатынасын еселей түседі деген үмітіміз бар. Молдова парламенті өкілінің сөзіне сенсек, жергілікті бизнесмендер Қазақстанда қалыптасқан инвест климатқа қызығады. Елдегі саяси және экономикалық тұрақтылық та шетел кәсіпкерлері үшін маңызды факторлардың бірі. Қазақстан тмд аумағындағы өнеркәсіптік, демографиялық және ішкі жалпы өнімі үнемі әлеуметтік өсімі бар бірегей мемлекет. Ел іші тұтас көршілермен арадағы қарым-қатынасына да сызат түсірмеген. Аймақтағы алып елдің әлеуметтік салаға құйып отырған инвестициясы үнемі өсіп отырады. Біз өнеркәсіптік сала мен жанар-жағармайды қайта өндіру ісінде бірігіп жұмыс істеуге дайынбыз. Транзиттік әлеуетімізді де қаперге алған жөн. Былтыр екі ел арасындағы сауда айналымы 44 миллион ақш долларына жетті. Бұл 2016 жылмен салыстырғанда 30%-ға артық көрсеткіш. Енді биыл халықаралық бизнес форум ұйымдастырылмақ. Мақсат екі елдің іскер топ өкілдеріне ашық алаң ұсыну. Қазақстан мен Молдова мемлекеттер арасындағы бизнес форумда жоғары деңгейде ұйымдастыру керек. Еуропа мемлекеттерінің бизнес өкілдерімен көрші Румыния, Болгария, Венгрия, Украина елдерінің кәсіпкерлері шақырылады. Мұндай форум Молдова елінде соңғы 20 жылда болмаған. Яғни осы жолы іскерлік алаң арқылы Қазақстан Молдова елінің қаржы, экономика және ауыл шаруашылығы саласындағы сан түрлі мүмкіндіктерін байқап көрет деп сенеміз. Мамандардың айтуынша Қазақстан мен Молдованың территориялық аймағы кәсіпкерлік әлеуетті арттыру үшін өте тиімді. Ендігі жерде екі елдің ынта ықылас үшін септігін береді деген бизнес форумның нәтижелі өткені маңызды болмақ. Аида Қыдырбай, Михаил Мищенко, Хабар 24, Молдовадан. Бауырлас түрік халқы да бұл күндері әз наурыз мерекесін тойлап жатыр. Стамбулда биыл мейрам жылдағы дәстүр бойынша топкапы түркі дүниесінің мәдени орталығында ұйымдастырылды. Жиылған көпшілік бір-бірімен төс қағыстырып, дидарласып, барша халыққа ақжарма тілектерін жолдады. Ескі жыл есірке, жаңа жыл жарылқа деген жайсаң жұрт жылдың басын жайдары көңілмен қарсы алды. Түркияда әз наурыз халықтық мереке. Анадолы топырағында бұл мейрам сонау Селжұқты мемлекетімен Осман империясы тұсында бұқаралық сипатта тойланды. Бүгінде айтулы мереке ұлтаралық татулық пен сыйластықтың мейрамы ретінде кеңінен аталып өтеді. Оған осы түркі елінде тату-тәтті тұрып жатқан түркі халықтарында қосқан үлесі орасан зор. Игі дәстүр бойынша бұл күні дүйім жұрт ескі құсы киімдерін тастап, жыл басын жаңашылдықпен қарсы алуға тырысады. Түрік халқы ұлыстың ұлы күнін Эргөнөкен дастанымен байланыстырады. Аңыз әпсанаға сәйкес, жер жанаты Эргөнөкенді көк түріктер ұзақ жылдар мекен етіпті. Алайда қарақұрым халық ол жерді тарлық көріп, көсе көлденен қоршап жатқан темір таудың құрсауынан шығу үшін оны отпен балқытқан деседі. Осылайша көк бөрінің жол сілтеуімен тығырықтан шыққан қаймана жұрт бұл күнді жылдың басы ретінде ерекше тойлаған. Содан бері Анадолыдағы бауырлас ел ата-баба жолына адалдық танытып, әз наурызда көрік басып, балға ұрып, төс сауғат. Türk dünyasının ve gönül coğrafyamızın ortak bayramı olan Nevruz'u Türkü dünyasının uluk merekesi Navruz kutlu bolsun. Töbü bir tuğus yelderde ulustun ulu günümen şın jürekten kutluktaymen. Наурыз татулық пен бірлік, бейбітшілік пен тыныштық әкелсін. Бүгін мерекені барлығымыз бір атаның балаларындай қарсы алдық. Жаратқан ауызбіршілігімізден айырмай, жарқын болашақ нәсіп етсін. Наурыз түркі халықтардың жаңа жылы. Бүгін Түркиядағы ағайын айтулы мерекемен күллі бауырлас мемлекеттерді құттықтап, Стамбул төрінен ақ тілектерін жаудырды. Стамбулдағы наурыз тойына Киркуктан арнайы келіп қатысып отырмын. Биылғы мерекелік шара жоғары деңгейде ұйымдастырылыпты. Көңіл күйіміз көтеріңкі. Осы мүмкіндікті пайдаланып, мен барлық қазақстандықтарды көктемнің айшықты мерекесімен құттықтаймын. Шаңырақтарыңыз шаттыққа, бақытқа толсын. Наурыз тойына жиылған жұртшылық мерекелік концерттен де ерекше әсерленді. Бүгін халықтың алдында Түркияның танымал әртістері мен ұлттық мәдени орталықтың өнерпаздары шығып, көрермен қауымға шалқар шабыт сыйлады. Осылайша Анадолдағы қалың ел биыл жыл басын зор қуанышпен қарсы алды. Ержан Жүніс, Шене Седаттенли, Хабар 24, Түркияның Стамбул қаласынан. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Кадыр Мырзалиевтің осы өлең жолдарын шығыс қазақстандық Жанарбек Казезулы бойтұмарындай санайды. Сондықтан бұлар жастайынан домбыра жасап, күй шертуді жетікпен келген, ұрпағында соған баулейді. Әріптесім Мерей Мұратханқызы ұлыстың ұлы күні қарсаңында Шебердің үйіне барып, келі домбыра үнімен сусындап қайтты. Бұл енді бұрын ата-бабаларымызда болған, тарихымызда болған. Осының енді есту арқылы жаңғыртып жатырмыз, ақыр жасап көрсетіп қалыққа. Күйші домбырашы Жанарбек Казезулы көне қоспетті домбыраны жаңғыртып жатыр. Оландық шебердің қолынан шыққан төл аспабымыздың үні дерекше. Атамұраны мирас еткен азамат бесікті де жасайды. Білгенің кейінгі ұрпаққа үйреткісі келеді. Тек ынталылар аз. Дегенмен балаларға арналған домбыраның сұранысқа ие екенін айтады. Бұл жас ұрпақтың төл өнерге құштарлығын байқатса керек. Домбыраны қазір менде 4 түрі бар. Жақсы сұранысқа енді сол негізгі айтып жатырмын ғой, балалардың домбырасы көп етеді. Енді барғаны басқа домбырадарды сол үлкен көргізбеге елдер көрсін деп былтыр өскеменде сол қол өнерден бірінші болдым барып жарыста. Енді осы жақында Семейге барамыз. Семейде үлкен жарыс болады. Жанарбек Шевер домбыраны жастайынан сергеткен. Үйеңкі қайынды әдемі аспапқа айналдыру екінің біріне тән емес. Бабалар мұрасын қанына сіңірген азаматтың әр қимылы ширақ. Төл өнерге деген іңкәрлік осындай болса керек. Осыдан 6 жыл бұрын Қытайдан атамекеніне оралған Жанарбектің 3 перзенті бар. Ат-ұстары есілдің әкесіне көмектесіп, ата мұрадан мирас алып қалуға тырысқанына қарап сүйсінесін. Домбыра жайлы әнді де әсерлі айтады. Домбырасыз сен қайда, домбырасыз ән қайда, ән мен күй бар өмірде, оттай лаулап жанбаймын. Шебердің қолы ортақ. Жанарбек Казезулының туындыларына жерлестері үлкен баға береді. Үйінің жанынан шағын шеберхана салып, отбасына асырап отырған кәсіпкердің тірлігі көпке үлгі. Атамұраны жақсы жалаған, он саусағынан өнер тамған, өнерлі азамат, домбыраны өте әдемі жасайды. Мүмкін енді екінің бірі де жасай беретін шығар, бірақ шебердің шебері, бұл жігіт өзі күйші ғой. Бұл күй шерткен адамның домбырасы өте әдемі. Сондықтан балаларымызға домбыра жасатуды, және неғылуды осы азаматтан кеп аламыз. Жанарбектің үлкен қызы Бүрленнің де күй өнеріне қабілеті бар. Талай байқаулардың жүлдегері. Ұлттық құндылықтарды дәріптейтін отбасында барлығы да өнерлі. Отанасы Әминаның қолынан шыққан туындылар көзін жауын алады. Шоқтығы биегі осы тұмар. Берекелі отбасы оны ұйтқысына балайды. Олыстың ұлы күні төл өнерімізді дамытып, тұғырымызды түргелген Жанарбек Шебердің отбасы тағылымды ұрпақ тәрбиелеп отыр. Біздегі тілек үлгетер осындай әулеттер көп болғай. Мерей Мұратханқызы, Ааслан Төлеппов, Шығыс Қазақстаннан, Хабар 24. Қолмен ұстап, көзбен көріп қана қоймай, дәмін татуға болатын суретті бұрын соңды көрдіңіз бе? Украиналық суретші дәл осында ерекше картина салады. Туындының дәмі тілі үйрет. Қылқалам шебері бояулардың орнына жеміс-жидек, көкөніс, ет, нан сынды тағам түрлерін пайдаланады. Әр тағамды әзірлеуге 40-50 минутын сарп етеді. Сөйткен суретші бойжеткеннің таланты тұншыққан жоқ. Оны франциялық дизайнер Кристиан Лабутен байқап, тұрақты түрде тапсырыстар бере бастаған. Жергілікті кәсіпкерлерде оның өнерін жоғары бағалайды. Киевтегі мейрамханалар қонақтарын разы ету үшін бойжеткенді арнайы шақырып, түрлі бейнедегі тағам әзірлеуін өтінеді. Работа выглядит достаточно простой. Бір қарағанда оп-оңай шаруа сияқты, алайда өзіндік қиындығы мол. Істі соңына жеткізу үшін шыдамды, мұқият әрі тиянақты болуын керек. Мен ұстанатын жалғыз ереже бір ыдысқа екі түрлі тағам салмаймын. Яғни жеміс пен көкөністі, сулы тағам мен қуырылған асты қоспаймын. Хабарым сәрғарай спорт жаңалықтармен жалғасады. Сөз кезегі әріптесім Аслан Қажентте. Рахмет, Әнуірбек. Армысыз көрермендер. Наурыз мерекесі аясында еліміздің түкпір-түкпірінде ұлттық спорт түрлерінен әртүрлі деңгейдегі бәсекелер өтіп жатыр. Солардың арасындағы ең негізгісі дала қазығы деп аталатын орта ғасырлық тарихи жекпе-жек сайысы. Халықаралық турнирге Қазақстан, Ресей, Украина, Қырғызстан мен Өзбекстаннан 80-ден астам шебер қатысып өзара сынға түсті. Бұл сайыс кеше басталғанды. Алғашқы күні қалқан семсер, семсер бакілер, алебарда форматындағы жеке сындар болса, бүгін командалық жарыс. Жалпы ортағасырлық жекпе-жектен алғашқы халықаралық турнир осыдан 20 жыл бұрын Ресейде бастау алған. Жарыс қазақ елінде 4-ші рет ұйымдастырылса, соның үшеуі әз наурызға орайластырылған. Бүгінгі қамалықты қазақтар жақсы келіп жатыр. Алматы, Астана, Петропавловск командалар жақсы келіп жатыр. Петропавловск, Астана орындары команда. Теміртүмен деген команда бар. Өте мықты команда, жақсы команда. Алматыдан Баяр, Барыс деген командалар бар. Өте жақсы командалар. Бір командада 5 жігіт, 3 жаппасыны болады. Сол кезде, мысалы, 5 жігіттің біреуін шаршап қалса, мысалы, болмаса, снаряжениенің бірдеңе сынып қалатын болса, 1 минуттың ішінде екінші заменасы жерге болады. Бүгін отандасымыз Тимур Спатаев ұзындығы 30 сантиметрлік 3 шегеге тұрып, кеудені жерден көтеру бойынша рекорд орнатты. Бұған ұлыстың ұлы күнінде Астанадағы қазақ елі алаңына жиналған жұрт куә болды. Негізі мұндай жаттығуды жасау оңай емес, әсіресе тепе-теңдікті сақтау қиын. Соған қарамастан алматылық спортшы оны 13 рет орындады. Бірақ төрешілер 11-ін ғана ресми тіркеді, өйткені таза жасалғандар ғана есепке алынады. Осылайша Тимур Спатаев Қазақстан рекордтар кітабына енді. Дайындық кезінде бұдан да көбірек жасап жүрдім. Астананың 20 жылдығына арнап 20 мәрте көтерілім келген. Келешекте алдыма қойған мақсаттарды іске асырамын дейді рекордшы. Айта кетейік, Тимур Спатаев қол күресінен жалпы халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Ал дәл осы жаттығуға бертін келе ғана қызығушылық танытқан екен. Мен 2-2,5 жылдан астам дайындық кетті. Дайындық оңай болған жоқ. Бұл дайындық өзі белге, ішке, жағы қалай түзулікті ұстау керек екен. Және шегенің үстінде шеге 300-дік шеге биіктігі. 3-ші шеге 3 шегенің үстінде оның тепе-теңдікті ұстау керек. Біріншіден, екіншіден оған екі қол, аяқ мықты болу керек. Сондықтан мен өзім ойлаймын, осыны біраз жылдан бері дайындалған жоспарым іске асты деп. Қазақстандық мәнерлеп сырғанаушы Элизабет Тұрсынбаева әлем чемпионатының финалына шықты. Биылғы дүниежүзілік дода дәл қазір Милан қаласында өтіп жатыр. Желесіміз қысқа бағдарламада барлық элементті сәтті орындап, жалпы есепте 11-ші сатыға тұрақтады. Жинаған ұпайы 62-де 138. Бұл көрсеткіш енді оның еркін бағдарламада да өнер көрсетіп, жүлдеге қол созуына мүмкіндік береді. Ал алғашқы кезеңдегі ең үздік нәтиже италиялық Каролина Коснерге тиесілі. Жергілікті спортшыға төрешілер 80-де 127 ұпай берді. Одан кейінгі сатыда Пхенчхан Олимпиадасының чемпионы атанған ресейлік Алина Загитова болса, үздік үштікті жапониялық Сатоко Михара түйіндеп тұр. Енді осы қысқа бағдарламадан сүрінбей өткендер ертең еркін бағдарламада сынға түседі. Жарыстың жалпы қорытындысы да сол кезде белгілі болады. Ал әлемнің ең үздік теннисшілері қазір ақштың Майами қаласында өзара мықтыны анықтап жатыр. Араларында біздің жерлестер де бар. Мәселен, Зарина Дияз алғашқы кезеңде америкалық Дженефер Брейдемен кездесіп, айқын басымдықпен жеңіске жетті. 1 сағат 54 минутқа созылған ойынның қорытынды есебі 7-5, 7-6. Енді Зарина ресейлік Светлана Кузнецовамен жолығады. Ал тағы бір қазақстандық Юлия Путинцева бірінші кезеңнен әрі аса алмады. Ол алғашқы ойында румыниялық теннисшіге жол берді. Ал турнирдің ең басты жаңалығы атақты Сирена Уильямстың әдегінен жеңілгендігі болды. Америкалық теннисшіден жапониялық Наоми Осака айласын асырды. Қорытынды есеп 3-6, 2-6. Майами қаласындағы халықаралық бәсеке әлі бірнеше күнге созылады. Ал жарыстың жалпы жүлде қоры 8 миллион ақш долларын құрайды. Сирена Уильямс мен үшін аңыз адам. Өз басым өмір бойы оның ойындарын көріп, үлгі тұтып келдім. Осы ойын алында да қатты толқыған бар. Бірақ кездесу басталғаннан кейін бәрі су сепкенде басылып, қызу бәсекеге кірісіп кеттік. Ақыры айқын басындықпен ұттым. Кейін қолын алып, құрмет көрсеттім. Сөздің шыны керек, алғашқыда бұның барлығы түсім болар деп ойладым. Футболдан әлем чемпионаты жақындаған сайын Ресейдегі стадиондардың дайындығы қайта-қайта тексеріліп жатыр. Мысалы, Халықаралық футбол федерациясының өкілдері күні кеше Екатеринбург қаласындағы алаңды тексерсе, енді Самара қаласына жетті. Бұл жерде әлем чемпионатының 6 матчы өту керек. Осыған орай 3 жыл бұрын алып стадионның құрылысы басталған. Бірақ әртүрлі себептермен оны қолданысқа беру уақыты шегеріліп келді. Бірақ бұл жолғы тексеріс оның толықтай дайын екеніне көз жеткізді. Ал Ресей бойынша осындай 12 стадион әлем чемпионаты кезінде қызмет көрсетеді. Футбол жанкүйерлері тағатсыздана күтіп жүрген дүниежүзілік дода 14-ші маусым мен 15-ші шілде аралығында өтеді. Бүгінге бар спорт ақпараттары осындай. Келесі кездескенше сау болыңыз.